Ой, енді тек әдемі отыра қалмаңдаршы. Жаңа ғана дұрыстап жұмыс жүріп жатқан негізі. Енді мен камера қосып едім, и сразу үшеу үш жаққа әдемі отыра қалып жатыр да. Ал айта беріңдер, жұмыс қызу жүріп жатыр. Бір бірімізге Инстаграмда қалай жұмыс істеу керек екенін бөлісіп жатырмыз. Біреуміз бір нәрсені білсек, біреуміз бір нәрсені білмеуіміз де мүмкін шынымен. Өйткені өмірде жаңалықты әркімнен үйреніп отырамыз. Мысалы айтқанда, әлі өз баламыздан үйреніп жатырмыз. Иә, солай. Шынымен ғой, бөлмесе деген ба, бір жүргізіп тастайын десем. Бір мастер класс па? Дала қалай күшті, қараңдаршы. Эльмира, сен жаңа айтып едің ғой, осы BIC компаниясы арқылы мен жаңағы неге шығып бара жатырмын алыс жолға. Қыздар, мен өзім негізінде жалпы осы жерде туылып өскенмін, бірақ өмірімде бірінші рет Көкшетауға бара жатырмын. Анау сонау жақтан, Алматыдан, мысалы айтқанда, Шымкенттен адамдар Көкшетауға демалып келіп жататын болса да, мен осы жерде тұрып, 4 сағаттық жерге бірақ бара алмай жүргем. BIC компаниясына үлкен үлкен рахмет осындай форумға шақырғаны үшін. Құдай қаласа, бірінші рет Көкшетауды көріп жатырмын. Так что, қыздар, бүгін біз бесеу ақ болуымыз мүмкін, а болашақтағы форумда біз 5000 боламыз. Жоқ, біз сегізбіз негізі. Жоқ, қазір осы жерде отырған бесеу ақ болуымыз А, иә. мүмкін. Енді видеоға түсіріп жатыр. Щучинсктан тағы да екі қызымыз отырады, Алла Иә, қаласа. Сондықтан қазір бесеу болғанымызбен, 5000 боламыз әлі, құдай қаласа, форумда. Әумин. Тек біз өзіміз отыратын боламыз. Негізі осы жердегі қыздар BIC компаниясының бірінші Қазақстанда өтетін форумына келе жатырсыздар. Тарихта. Иә, вот молодец. Жапар Кенжетаевна. Қыздар, енді осы Мен де Сандуғаштан Көкшетауға бірінші рет келіп тұрмын. Мен де бірінші рет келіп тұрмын. Сандуғаш- BIC-дің арқасында келіп тұрмын. Былайынша. Енді сіз үлкенге сөз берсеңіз. Сандуғаштың осы түсіріп жатқан видеосы барлығымызға жететін болады. Сондықтан әркім өз YouTube каналына салатын болса, қыздар, барлығымызға, бізден кейінгі тіркелген адамның барлығына да жететін болады. Так что форумның тарихындамыз. Привет, привет, Ақмарал, Ақмарал. Ақмуша. Ақмарал негізі менің сіңіліме ұқсайды екен. Екі Ақмаралдың ортасында отырмын. Директор болайын деп. Әумин, болыңдар, обязательно боласыңдар, құдай қаласа. Қыздар, мен бриллиантовый директор боламын екі маралдың ортасында. Все, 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 ловлю на